Ақтаудағы Қазазот кәсіпорнында төтенше жағдай орын алды. Сұйық аммиак сақтайтын қойма жарылып, зауыт жұмысшыларына қауіп төнді. Төтенше жағдайлар қызметкерлері қатысқан көктемнің алғашқы оқу жаттығуындағы оқиға желісі осылайша өрбіт. Цистернадан төгілген қауіпті сұйықты қатты желдің әсерінен өндіріс аумағына тез тарала бастайды. Оқиға орнына келген төтенше жағдайлар қызметкерлерінің алғашқы міндеті адамдарды құтқару. Тыныс алу жолдарын күйік шалған бірнеше жұмысшыға шұғыл көмек көрсетілді. Қалғандары өз күштерімен қауіпсіз жерге орналасты. Құтқарушылар химиялық зауыттағы төтенше жағдайды жарты сағатта ауыздықтады. Оқу жаттығуға 125 адам мен 58 техника жұмылдырылған. Бұл жерде бастысы ең бірінші өздерінің күш құралдары және негізгі күш құрал келгенше өздерінің осы төтенше жағдайды жою, бұлардың іс-қимылы әрине өзінің мамандары жақсы орында.